мынау дарияның басында бізде кішкентай кезімізде суға түсіп, ол кезде дария тасып жататын бетпе бет болып. Сонда ең мықтылардың мықтысы арғы бетке неден түссең анау аяқтан бірақ шығатын. Соны қайттан келіп неяқтан шығып тағы да осы 1-2 километр өтіп кететінсің. Шіркін, дария деген керемет қой. Бұның жағасында кімдер отырмаған, кімдер өмір сүрмеген. Біздің сонау көне заманнан Қорқыт бабамыздан бастап мына жақ беті Түркістандағы Ахмет Яссауи бабамызға дейінгі аралықта қаншама адамдар өмір сүрген, қаншама ғұламалар өмір сүрген, қаншама әулиелер өмір сүрген, қаншама көрнекті мемлекет қайраткерлері өмір сүрген. Солардың барлығы өмірде өз ізін қалдырып кетті. Мысалы, Қорқыт бабамызды біз неге ұмытпаймыз? Ұмытпаймыз, өйткені оның қобызы бізбен бірге мәңгілікке. Біз, мысалы, Ахмет Яссауи бабамызды неге ұмытпаймыз? Өйткені оның ілімі, оның ойы, оның ғибадаттары біздің ойымызда, біздің санамызда. Осы дарияның басында сенің бабаларыңды өмір сүрген. Сол Мақсым Сейіт бабамыз шежіре айтады, сол пайғамбарымыздың 37-ші ұрпағы дейді. Ал ол жаңа біз үлкен атамыздың басына барып қайттық, зиярат етіп. Ал сол Әмір Темір атамыз, сол Мақсым Сейіт атамыздың ұрпағы. Көрдіңіз бе? Уақыт деген. Сонда ұрпақ, ұрпақтың жалғастығы. Мысалы, біз аталарымыздан қалсақ, сен бізден қалған ұрпақсың. Жан. Бірінші класстан бастап, Құсекең бәріміз бірге оқыдық. Құсекеңнің мектепте жүргендегі бір несі өте қабілетті болды. Сабақ жақсы оқыды Құсекең. Әсіресе мына математика, физика пәндеріне мықты тұғын. Біз ойлайтынбыз, бұл Құсекең келешек бір ғалым болады шығар, я бір инженер болады шығар деп сөйтсек, Құсекеңнің екінші бір таланты сол мектепте жүргенде ашылды. 7-ші класта ма жүргенімізде Құсекең өзі режиссер болып, сол оқушы балдарды ұйымдастырып, бәрімізді бір пьеса қойдық мектепте жүріп. Өзі сол үлкен ақсақалдың рөлін ойнады. Ауылдағы бір көрініс оқиға туралы қойды. Бір оқушы қызымыз әжейдің рөлін ойнады. Құсекең кәдімгі сақал тағып, кәдімгі үлкен шал. Біздер жаңа балдар, қыздар болып, сол пьесаны әпедім орындап шықтық мектепте. Мұғалімдеріміз ырза болып. Ең алғашқы рет мен мектептің қабырғасында жүріп, бір пьесаға қатыспын. Тіпті есімде де жоқ қазір. Мен ол кезде бір әртіс боламын ғой ертең. Осы өнер жолына өзімді бағыштаймын ғой деп ойлағанда жоқ болатынмын. Мұғалімдер зорлап мені ойнатқызды. Осындай біз көрсетуіміз керек, сен қатыс, ойна деген сияқты. Сол мұғалімдердің жетектеуімен сол сахнада ойнап шықтым. Содан кейін бәрі құттықтап, ойбай Құсейін, сен әшейін үндемей жүр екенсің, сенен үлкен әртіс шығады екен деп жаңағы мені қолпаштап бәрде. Қайдан білейін мен енді ол? Тіпті оны ұмытып та кеттім. Мен мысалы 57-ші жылы оқу бітіріппін. Содан 61-ші жылға дейін мен өнер жолына барамау деп ойлағаным да жоқ. Бірінші жылы летчик болуға талпындым, екінші жылы политехникалық институтқа түсіп, тау-кен инженері болуға тырыстым. Сол сияқты, әртүрлі салада жұмыс істеп. 61-ші жылы неге екені белгісіз, сол актерлік мамандықты қалап,
консерваторияға барып, ол кезде Асқар Тоқпанов деген үлкен ғылыма профессорымыз. Ол кісі мені көріп, балам келдің ба деп кәдімгі мені күтіп отырғандай. Сондай бір, мен білмеймін, ол қатал, қатты, сондай бір дейді. Бірақ мен өзім айтыр сол Асқар көкем қатал болған жоқ. Қайта құшағын жайып қарсы алып. Сол бір-екі бала ғана сол беспен оқуға түстік. Содан сол оқу, төрт жыл оқыдық консерваторияның қасында театр факультеті. Төрт жыл, екінші, үшінші жылдары жасөспірімдер жастар театрында көмекші актер болып жұмыс істедім. Одан оқып бітіргеннен кейін біз төрт жігіт, Жұмабай Медетбаев, Қазақстанның халық әртісі, Қарағандыбай Сатаев, Қазақстанның халық әртісі, белгілі кинорежиссер Амангелді Тәжібаев, мен төртеуміз сояудай төртеуміз барып Қарағандының театрында жұмыс істедік. Жақсы жұмыс істедік. Содан екі жыл жұмыс істеп Қарағандыда. Содан 67 жылы енді мен әке шешемнің жалғыз баласымын. Олар да ақыры осында да театр бар, келсейші балам деп. Олар да қоймағасын. Өзім де елге қайтайын деп. 67 жыл осында келдім. Сол 70 жылдары көңілім бір режиссураға. Ай, бір осы бір спектакль қойсам, шіркін. Мен де бір көрсем, осы режиссураның бір қырсырына үңілсем, қалай болар еді деген ой келді да. Содан жігіттерге айттым. Жігіттер, осы мен ойланып жүрім, бір арасында бір спектакль қойсам, сендер қалай қарайсыңдар? Ойбай, Құсеке, біз сізді қолдаймыз деп. Содан не керек, планнан тыс, ол кезде сондай бір қозғалыс болды сол жылдары. Планнан тыс деп, планға не қарамай, жастар өздері жаңағы спектакль дайындап, шығарып жатты. Сондай бір кезең болды. Соған біз Қозы көрпеш Баян сұлуды алып, сон дайындала бастадық. Сол алғашқы жұмыс бір 4-5 ай, енді белгілі ғой, енді жоспардан тыс деген сол. Репетициядан босағаннан кейін, болмаса репетицияға дейін, сондай уақыт пайдаланып, дайындалғаннан кейін, әрине уақыт озып, уақыт көп керек, сөйтіп 5-6 ай дайындадық сол спектакльді. Ақыры шығардық. Сөйтіп тәп-тәуір спектакль болып шықты. Содан шабыттандым ба мен. Не керек, осы режиссураға бет бұра бастадым. Содан 71 жылы Москваға барып, жоғарғы режиссерлер курсына түсіп, Гончаров Андрей Александрович деген орыстың белгілі, атақты, данышпан режиссерлерінің біреуі, соның қарамағына түстім. Бақыттымын ол үшін. Ол бір сондай бір режиссура үшін туған адамда. Бүкіл болмысымен. Оның әрбір спектаклін мен енді бір-екі спектаклін ғана басының аяғына дейін процесін көріп шықтым спектакль қойғанда. Ол бір үлкен университет болды мен үшін. Менде бір нәрсе болса, бір нәрсе режиссурадан бір нәрсе осы бар дейтін болса, әрине ол Андрей Александрович Гончаровтың еккен ұрығы деп білем. Содан бастау алдым ғой деп ойлаймын. Сосын жылма жыл сол кісінің шығармашылық лабораториясында оқып, жылына үш рет барып, ол кісіден дәріс алып, қойған спектакльдерімді айтып, олар кісілерден ақыл сұрап, сөйтіп сол режиссураға кіреге бердік. Тіпті бір жылы бір енді 70-ші жылдардан, 75-76 жылдардан бастап өзім мен сахнаға шығуды қойып, бір жыла режиссураға ауыстым. Тұрмас, ауыстық.
Эй! Эй! Наоборот, больше урысы бит. Эй! А, эй! Кый! Кый! Понимаешь? Вот это должен быть. Тишно играй, понимаешь? Эй, кый! Ул болса, соны кыймаган, понимаешь? Сондай. Ну, попробуй. Корольдерді қойсам ба деп, енді ойым бар деп. Өй, Құсайын, сен не деп отсын? Ол, ол деген, сондай ғылыбаны қалай қоясын сен? Қандай, не оған сені жетеледі? Бір шамалы басқа спектакльдер қойып, бұлай, әлде де тәжірибе жинақтайықта. Сеге, бір, енді, мысалы, қазір, менің ойымша, сол корольдерді ойнайтын біздің театрында бірақ актер бар. Ол тұрыс Шанайнақұл. Бұл да қайта қартайып бар жатыр. Енді 3-4 жылдан кейін осы кісі ойнай ала ма, ойнай алмай ма сол корольдерді. Көрейік секе, не де болса. Алында аларын алып, енді оның шешімін таба алсақшы. Олай іздейміз, бұлай іздейміз. Ана шешім, мына шешім болмайды. Жоқ. Москваға барып қайттық командировкамен. Львовқа барып қайттық екеміз. Сонда Занковецкий атындағы Львовтың музыкалық драма театрының суретшісі Кеприян деген кісі ең соңғы рет Шекспирдің сол корольдердің оформлеткен екен. Содан тәжірибе жинақтап, сонымен ақыл аламыз деп барып тұрмыз ғой. Сол кісінің жаңағы корольдерге жасаған несін эскизін көрдік. Корольдердің Россия сахнасында қойылған, қаншама корольдер қойылған, соның барлығы бір кітап болып шығарылған екен. Біз сол кітапты тауып алдық та соның ішінен көрдік. Ең соңғы қойған корольдерді Занковецкий театры. Оның суретшісі Кеприян. Біз осыған барып жолығуымыз керек. Сөйлесейік, пікір алсайық деп екеуміз шығып кеттік. Соған барсақ, театр гастрольге кетіп қалды. Бір адам жоқ театрда. Соны сұрастырып жүріп жаңағы бас суретшіні тауып алдық. Біздің іздеп келгеніміз театр емес, сіз енді сізбен жолықсақ болды деп. Сонымен ол кісінің сол ойларын тыңдадық. Сосын үйінде болдық қонақта. Сол қонақтан шығып келатқанда сағат 12-лер шамасында, түнгі 12-ден асқан уақыт. Есігінің алдынан трамвай өтеді екен. Біз енді гостиницаға баруымыз керек қонақ үйіне. Жаңағы Құсекең екеуміз шығып тұрмыз, ана кісі шығарып салып тұр. Ол кісі бізден үлкен, 50-лерге келіп қалған кісі. Біз сол 30-дың ішіндеміз. Сол жаңағы бір трамвай келе жатыр екен. Бұл жерден енді таксиде көп жүрмейді, сіздерге қиын болды ау енді деп сөйтіп тұрған. О, мен мына трамвай тоқтатам деп Құсекең айтты. Сосын мен шығып, қазір тоқтатам мынаны дедім трамвайды. Ол енді паркке ма бір жерге баратыр ма? Ой, тоқтамайды Хусейн, ты даже не думай деп. У нас такой не бывает деп. Только на остановке останавливается. Тем более он парк идет деп. Оршылай дыр. Жоқ, мен тоқтатам дедім. Сөйтті де қол, алдында шықты да бейтті қолын бейтті бұлғап. Бұлғап, анау трамвай салдыр етіп келді де, тоқтай қалды. Жаңаға айналайын, тоқтай қалғаны, абыройымды асырып. Ой, жағасын ұстайды. Ай, Хусейн, ты вообще, как это ты мог остановить? Соны елге келдік, әлі шешім жоқ. Осын бір кезде екіміз асығып театрға кетіп баратыр едік. Бір алдымыздан бір келіншек әдемі, келіншек жалт-жұлт еткен бір көйлек. Осы жарқылдап бара жатыр, бүкіл денесі қозғалып, анау көздің жауын алып, кетіп бара тұрасыз. Былқ-сылқ, былқ-сылқ, былқ-сылқ етіп, былқ-сылқ. Сосын мен тоқтайға, тоқташы серік дедім. Ол тоқтайға не деді? Қарашы мына келіншекке. Алтыннан жалтылдап тұрмын. Керемет, тамаша. Ал осы шына киімін шешіп тастаса, астарында да алтын бар мекен? Жоқ, астарында шоқ пұт мекен. Деп едім. Жақсы, дедді, серігім бұрылып алды да жоқ болды. Бұған не болды деп, мен қалдым. Содан 2-3 күннен кейін бір 30 шақты эскизді шайып салды алдыма.
мінекей корольдердің шешімі деп. Сон шешім табылды. Содан әйтеуір сол спектакльді қойып, одан бір абырой биігіне көтерілдік. Бұл біздің өзімізге сенген уақытымыз еді. Біз әлі екеміз Талдырған театрына сонау 92 жылы келіп, 2003 жылға дейін 11 жарым жылдай осы келі сахнада еңбек еттік. Бұл жылдар менен де өзім ойлайын, 50 жасымда келіп, 60 жасыма дейін қызмет жасадым. Ең бір жұмыс істейтін кезде, жұмыс істеуге мүмкіндігім бар кезде осы театрдың сахнасында еңбек еттім деп ойлаймын. Оның үстіне тап сол кезде Талдырған театры ең бір талантты жастар жиналған, талантты актерлер жиналған ерекше театр болатын. Әрқайсысы өз алдына жеке тұлға, әрқайсысы өз алдына жеке бір керемет актерлер болатын. Жалпы Талдырған театры әрбір фестиваль сайын, әрбір осындай бір байқаулар болған сайын өз ерекше өнерін көрсетіп, сондай бір керемет шақ болды. Сол бір жылдар осы Құсекен келген кезде тура егемендігімізді алып, заман бір алай-дүлей болып, бір қиналып жаттық. Сонда біздің мына ортамыздың жақсылығынан, біздің труппаның тату-тәттілігінен, тек қана өнермен өзіміздің көңілімізді көтеріп, тіпті сол бір қиын кезеңді аса, сондай бір қиын деп қарайтындай қиналып та көрген жоқпыз деп айтсақ болады. Кім мүмкін жастығымыздан шығар, барымызбен базар, бірақ күндіз-түні сол өнер жасауға, сонымен көңілімізді көтеруге, сонымен халықты жұбатуға, сонымен өзімізді өсіруге тырыстық. Менен осы 92 жылы келгенде сіздің жоспарыңыз қандай, жалпы мақсатыңыз қандай, театрды қалай алып барасыз деген сияқты. Бұған дейінде көптеген режиссерлер бұл театрда жұмыс істеп, мысалы Байтен Омаров сияқты, Әскер Құлданов сияқты, Сәулебек Асылханов сияқты, енді көптеген Мұхтар Қамбаров сияқты, көптеген қазақтың белгілі режиссерлары еңбек етіп осы театрда. Енді сіздің қандай бізге беретініңіз бар деп актерлер сұрақ қойғанда, мен тосылып қалдым, мен оған дайын емес едім өзім айтуға. Бірақ сол сұрақ менің көкейімде қалды да, сол сұраққа жауап беру үшін мен аянбай еңбек еттім, аянбай қызмет жасадым. Енді қасымда Әлия, ол әр уақытта маған көмектесіп, менің әрбір спектакліме менен де гөрі қатты қиналып, менімен бірге толғанып, тебіреніп, ұйқысыз түндермен бірге менімен де ұйықтамай бірге ойланып сөйтіп жүрді. Маған көмектесті онысы. Менің жүрегіме жылу ұялатты. Менің ойыма ой қосты. Менің санамдағы пісіп жетілмеген бейнелерді соны жеткізуге мүмкіндік жасады деп ойлаймын. Маған рухани көмектесіп, менің жаныма жан болып, ойыма ой қосып, бүкіл коллективпен бірлесіп, жұмыс істеуіме жағдай жасап, сөйтіп өмір сүрдік. Ең қиын кезеңде өмір сүрдік қой. Біз мысалы, үш айлап, төрт айлап айлық алмаған кездеріміз болды. Анау 5-ші микрорайонда тұрамыз, сонда жаяу барып жаяу қайтатын тұғымыз. Бір күні екеуміз келе жатырмыз, бір көшенің бойында. Сосын қарадым, ана жақта 5-6 жігіт бізді қоршағалы келе жатыр. Сосын Әли айтты, ойбай не істейміз деп. Қиын кезең енді. Біреулерді соғып кетіпті, біреулерді ұрып кетіпті деген сондай сөздер әңгімелер шығып жүреді.
Сосын жақындаған кезде, о, өзіміздің жігіттер екен ғой. Қалай жігіттер? Амансыңдар ма? Деп, ем, аналар бірден тосылып қалды жаңа. Содан кейін өтіп кеткеннен кейін әлі еді. Қайдан есіңе келе қалды сондай сөздерді айту деп. Не деп отыр да? Сондай бір жан таза адам еді ғой. Әлем тамаша адам еді ғой. Біреуді көріп, жаңағы соны айналдыра бастайтын жаңағы. Бір отырыста, отырыстарда, ой, осы жігіт жақсы көріп қалдым мен, ой, ондай да ондай, мұндай да мұндай деп. Ана жігіт меған қарап, қызарақтап, мұна кісінің мұнаусы несі деген сияқты. Сөйтіп, әшат жәлекей шығатын. Оған, әле, одан сайын, жаңағы, жоқ-жоқ, шын айтам. Құрсын осы, бір баймен өміріміз өмірте өте ма? Бір баймен өміріміз өте ма? Құрсыншы деп жаңағы, әзіл деп. Сосын, отырыстың ортасына келе берген кезде жаңағы, енді екеміздің бір арияларымыз болатын. Ол қыз жібекті, мен төлегенді, сосын, ал, Құсекенгенді ариясын айтайын деп отыр деп, ол өзі тиісе бастайтын. Үйде ана болып, мысалы, сахнада әртіс болып, құбыл алатын, мұң құбылып сөйтіп, мысалы, қандай рөлді болса да жан тәнін беріп ойнайтын. Мысалы, шын мен де сол кейіпкер екен деп ойлайтын, мен, мысалы, баласы бола тұра сөйтіп ойлайтын. Сосын, үйге келгенде, мысалы, біз сыншымыз бәріміз. Көрермен ретінде көреміз ғой. Папа, мысалы, режиссер, қойушы режиссер. Мама, мысалы, әртіс сол спектакльді ойнайтын. Бәріміз сыншы ретінде сол спектакльді жіктейтін біз талғап. Мысалы, сол талқыға салып, әңгіме етіп, сөйлеп, мысалы. Сосын, папада кейбір кезде келісетін, на жер дұрыс екен айтқаның деп, мысалы. Мамама да айтатын, бірақ мамама көбінесе мін айта алмайсыз, мысалы. Сын айта алмайтыңыз. Өйткен ол кісі алған ролін, мысалы, 100% орындап, сол кейіпкер болып, мысалы, орындап шығатын. Мен мектеп бітірген жылы бірінші рет ЕГЭ болды. Ұлттық тестілеу.
Оның алдында мысалы 4 пәннен сынақтан өтесің, оқуға өтесің. Мен түсетін жылы олай болған жоқ. Со, ең алғаш рет тестілеу болды. Нәтижесі қашан шығатыны белгісіз мысалы. Мен қызыл аттестатпен мектеп бітіріп отырмын. Қалай болады екен деп ойланып. Қаржы жағы да шамалы тапшылау болды жанұяда мысалы. Соны қатты уайымдадық. Соң тестілеуден өттім жаңағы. Үш ай ма, екі ай ма нәтижесін күттік. Иә. Бірден айтпады. Ең бірінші шыққандықтан айтпады. Yeah, ұзақ. Айта алмады сол. Ұзақ болды, өте ұзақ болды. Сол мамам айтатын, уайымдамаш. Ақшасын төлесем де оқисың. Деп. Сол нәтижесі шыққанда басқа үйде жәрдем етіп нан илеп атқан. Шамама қазандап, мама түстім оқуға түстім деп қатты қуанғаннан қолында жұрмай сол университетке жүгіріп келген есімде әлі. Сонда оның, е? Иә. Біз енді Құсекеңмен отасқанымызға 40 жыл болды. Өнерде де, өмірде де қолстасып бірге келе жатырмыз. Құсекең деген үлкен азамат, үйде балалардың әкесі, жанияның қамқоршысы, өнерде үлкен режиссер. Әлия мен үшін қатты қуанатын, менің табыстарыма қатты қуанатын. Мен енді көп жылға дейін атақ ала алмай жүрдім. Енді атақ деген бір бәле ғой. Өнер адамдарына бір бәле. Атақ алу деген ол бір бәле. Әй, мен атақтың керегі жоқ, маған дейтін адамдар босқа, босқа айтады. Бәрі де қалайды атақты. Халық өзі атағы бар ма, атағы бар ма деп сұрайды ғой, ең бірінші атағы бар ма деп. Уже, мысалы, біздің ойымызша өз баяғыдан атақты кісілер ол кісілер. Баяғыдан халық негізінде оларды атақты деп таныған ғой енді. Бірақ енді ресми түрде бәрібір сол керек қой енді, сол керек бәрібір атағы бар ма деп соған кеп тіреледі ғой мысалы. Мен атақ алғанда қандай қуанғанын көрсең, ол енді мүмкін емес. Ең бірінші жаңа телефоннан хабар нетті ол кезде, Талдықорған ондай облыс орталығы емес, қала болып қалған кезі. Сол қала әкімінің орынбасары Күләш Нағатаевна деген кісі хабарласып, Әмір Темір ағамыз атақ алды деп жаңағы айтып отырған кісі. Сол кезде мен білмеймін, мысалы біздің үйдің жаңағы потолок деді төбесі. Енді бір 3 метрге жақын болатын. Сонда ана Әлия: "О Құдай, сен бар екенсің ау. О Құдай, сен бар екенсің ау" деп аспанға секіргенде ана қолы потолокқа жеткендей болды. Сондай бір қуанышта екеуміз көрісіп жылап жатырмыз қуаныштан. Қызымыз келіп жылап жатыр. Кішкентайым ол кезде бір жаста, ол келіп бізді құшақтап жатыр. Осындай бір әрбір қуанышты керемет атап өтетін едік. Әрбір қуанышқа баладай қуанып. Бір адамға әсіресе Құсекең сияқты өнер адамына, өнер майталманына жолдас болу да оңай емес. Өйткені өнер адамдарымен жақсы білем, оның әр уақытта көңіл күйі болу керек, оның әр уақытта жағдайы болу керек, оның әр уақытта сергектік қасиеттері болу керек. Мінекей Әлия осы Құсекеңнің үлкен Қазақстанға белгілі азамат болуына, иә, соның жолында бар қызметін жасады. Өнерде де, өмірде де осы Құсекең екеуміз енді 40 жыл бірге қол ұстасып келе жатырмыз. Әр уақытта жаңағы азаматын алға қойған аналарымыз қой, осы азаматының шыққан биіктеріне қуанамын.
соған да мен үлкен септігім тиді деп ойлаймын. Сондай үлкен дәрежеге жеткеніне сондықтан денсаулық тілеймін, аманшылық тілеймін. Барлық қуаныштарына қуанамын. Екі қазымыз, бір ұлымыз болды. Ұлымыздан осы жерде айрылып, осы жерде бейітінде басына осында қойдық. Ой-ой, ол кезеңді қайтып еске алайын, қайтып еске алайын. Ол біз үшін де өте ана әлекең мен Құсекеңнің жалғыз ұлы осы жерде. Жаңаған айттым ғой, өмірді бүлдіретін адамдар бар. Мына ақ пен қара сияқты қатар жүретін шіркін-ау сол жалғыз ұлды атып кетті ғой. 20 жаста осында аппақ әдемі енді Құсекең мен Әлияның сол жанының мәңгі жазылмас жарасы сол болды. Өкінішке орай. Және ол табылмады. Өзінің жаны ғой енді, жанының бір бөлшегі, сол жүрегінің бір бөлшегінен айырылып ол оңай дейсі бе? Осының барлығын көтеріп келіп, бұл кісі қазір уақыт жазат дейді ғой. Уақыт жазат дейді. Қанша дегенмен, ана өз қалат, бірақ уақыт епте көмескілендіреді, ізін суытады. Сол елге шақырды ақырсында, сол кешегі, бұл кісі театрда істей алмайды деген кісілер, әлі істеп атқан кісілер болатын үш жерде. Сол қайтадан сол өзі сол Құсекеңді театрға қайта шақыруға мәжбүр болдық. Енді адамның өмірінде бір кезеңдер болады ғой, мысалы. Мысалы, менің 50-ден 60-ға осы 10 жыл, мысалы, 50-ден өте келіп, 60-тан өте кеткенде осы бір сахнада сондай бір керемет дүниелер жасап, осы сахнаның киесі болар. Осы сахнада қызмет жасап отқан актерлердің үлкен еңбегі болар. Өзімнің де үлесім болар. Осы киелі сахнада үлкен өнер туындыларын жасадым ғой деп ойлаймын. Соған риза боламын. Сондықтан осы сахнаның алдында басым дейім мен. Рахмет саған, сахнам. Сен мен еш уақыт ұмытпаймын. Сен мен бүргесің. Мен түсімде көрем кейде. Кейде осы сахнада спектакль қойып жүрем. Рахмет саған, келі сахнам. Шағаннан өте берген кезде бір шамалы жаңбыр жауып тұрады. Жаңбыр да қойды. Содан асфальттың кедір бұрында бір кезде қарасам машина кетіп барады. Асып-сасып жаңағы бұрылып былай шұқырға қарай. Соны мен де өлімнен ана жарым көмектесіп былай қарай бұрып екеулеп. Сөйткенде жаңағы сол аударылды. Далаға шығып қарасам, бір 15 метрдей жерде көлденең кісі жатыр. Бірінші аударылған кезде ме, екіншісінде ме, артық стеклосынған кезде сол түсіп қалған екен. Жаны ұшырып, жүгіріп барып, Әлия, Әлия, амансың ба десем, үндемейді. Енді зәрем ішіп, Әлия деп осы бетін бұлай ұстай берген кезінде орнынан ұшып түрегеліп, Қазбек, менің бетім аман ба, менің бетім аман ба дейді жаңағы. Аман айналайын бетің. Соны кейін уақыт өтті, сол айтамыз ғой, жаңа айтып, шекшілеміз қатып күлеміз. Сонда Әлияны талай рет айттым. Сонда не бір бетіңді айтасың деп жаңа. Енді мен өнер адам, мен бетім ғой, енді қалай болады енді. Бір ерекшелігі Әлияның партнерға жақсы көмек беретін. Өзі сахнада образ шығарғанда партнерға көп зат байланысты. Партнерің нашар болып тарта алмай жатса, өзің қанша сүйрегеніңмен саған ере алмай жатса, ол да қиын. Әлия керісінше, ол өзінің
талантымен, өзінің жаң партнерға деген пейілімен сондай жақсы өзіне де өзгеге де көмектесіп сол сахнада сондай жақсы партнер болатын. Енді сахнадағы өмірлері ол кісілердің сондай образға кіріп біреудің жаңағы өмірін өмір сүру деген мысалы ол кез келген адамның қолынан келмейді. Ол осы өмірінің соңына дейін қара шаңырақ деген керемет қасиетті мен осы неше рет жаңағы сахнаға шықсам да сол дірілдеп тұрамын. Мен жаңағы мені бірінші шыққандай болып тұрамын деп сол өмір бойы сөйтіп айтып кетті. Қара шаңырақ деген киелі, сахна деген киелі, оның киесі керемет. Сондықтан сондай сол кісілердің арқасында, мысалы қара шаңырақ сол сахнаның арқасында қаншама керемет адамдармен дастархандас болдық біз, мысалы қаншама еңбек ой жай өнер қайраткерлер, қаншама ақын жазушылар, олармен әңгімесін тыңдау, оның бәрі басқа өмірде. Енді ол былай қарапайым өмірдегі күнделікті өмірмен салыстыру мүмкін емес. Олармен бір дастархандас болған мысалы рухани байлық қой, енді керемет байлық. Мысалы кейбір кісілер, мен түсінбеймін, театрда өмірінде театрда болған емес кісілер бар. Мысалы ондай адамдар көп қой қазір. Театрға барып ол спектакльді көріп сол жаңағы спектакльді жазған драматург, оны дайындаған адамдармен дастархандас болып сол әңгімені айту, мысалы соны тыңдау керемет. Мен мысалы өзім осындай ата анамның бар болғанына мен өте қуаныштымын. Мен өте бай адам. Мына кейіпкер менен актер өзі тіл табыспаса, екеуінің ортасында контакт табылмаса, ол көрерменді ысытпалата алмайды, толғанта алмайды, тебірент алмайды. Әлия осы жағына қатты көңіл бөлетін, сосын ептеп оқитын, ізденетін. Тек практикалық жағы емес, актерлік шеберлік техникаларын теориялық жағынан да үлкен хабары бар. Сосын сұраудан жалықпайтын, сұмдық уайымдайтын. Әрбір рөлі қалай шықты, көрермен ұқты ма, ұқпады ма, қалай болды, мен кеше қалай ұнады ма, қай жерім жетпей жатыр деген сияқты қой жедер сұрағы көп болатын. Сондықтан Әлия сахна үшін жаралған жан еді. Әлия жеңгеміздің сахнада Әлия көргенде мына образға қалай енгеніне, ол кісінің сол образдың табиғатына қалай бойлағанына таңғалатын едім. Өйткені кейбір актрисалар бізде, әйел артистеріміз бұл тек сыртқы көрініспенен ғана шектелетті. Ал сол образдың табиғатына еніп сол сахнада, қасиетті сахнада өмір сүру дегеніміз ол екінің біріне маңдайына жазылмаған бақыт, өнердегі бақыт. Ал сол Әлия жеңгем сол образды сомдап шыққаннан кейін қанша уақыт бойы сол образдан шыға алмай сонымен өмір сүретін еді. Ол кісінің сахнадағы өмірменен жай ғана қарапайым тұрмыстағы өмірдің ажыратуы мүмкін емес, жігі білінбейді. Неге десеңіз, бұл өнер үшін туған тұлғаның табиғаты еді. Әлия енді лирикалық пландағы актриса болатын, өзі ғажап өмірде де романтик адам еді. Қиялшыл, ән салғыш, тек дауыспен емес жүрекпен салғанды ұнататын, үнмен емес көкеймен салғанды ұнататын, кеудесі қобыз еді. Кеудесі қобыз, ол не деген сөз? Мынау шығармашылыққа, жарқындыққа, жақсылыққа, біреулердің жақсылығына керемет қуанатын, жамандығына керемет күйінетін. Сондай бір қызеді. Иліға естейді ғой қазақтар. Иілгіш еді, ыңғайланғыш еді. Сосын иліге кететін, кез келген кісінің жағдайына кіріп сөйлесетін. Тумысынан өзінің ішкі интеллектісі жоғары актрисалар болады.
Мынау лирикаға салсаңыз да тартады, трагедияға салсаңыз да тартады. Бүгін Қыздойна бертін кемпірге де көше салатын. Оның көйін мынау сырры, сымбаты, сахналық болымысы өте тартым деді бұл кісі. Ал ботаның көзінде көздері, сұның көйін саңқылдаған дауысы, оның көйін артық ет бітпейтінілігі тартылып жүретін актриседе өйткені ылғи рөл үстінде болды. Бұл кісінің мынау өмірде де біраз Алланың қиыншылықтары болды, бірақ жар екеуі менің көз алдымда ылғи жарасымдылықтың, сүйіспеншіліктің символикасына айналған тазалықтың, таза жанды ғылым мен біліммен жүретін, басқа адамға сөз жоқ, әйелге тән бір әрдің гүрдіңі жоқ, сызылған мінезімен сыпайы қалпында көз алдымда сол баяғы студент кезіндегідей қалды. Еді артында жақсы өзінің театры қалды, оқушылары қалды. Жары Құсайын қалды, мен Құсайынға амандық тілеймін. Осында мен театрға алғаш келген кезде, басшы болып келген кезде Құсайынның 70 жылдығы болатын болды. Сосын енді Құсайынмен ақылдасып, Құсайке қалай өткіземіз, қандай жағдайда өткізу керек, қандай форумда өткізу керек деген жағдайда үлкен бір сұрақ туындады. Сосын Құсайын келіп, аға, не істейміз? Басқа да тірліктер жасау керек болды. Мынау екі вариант бар. Біреуі сізге асыңызға жақсылап бір көлік алып беру. Сосын мынау көптен бері жинаған дүние мүлкіңізді кітап қып шығару. Осыған қалай қарайсыз деп келдім. Сонда Құсеке маған айтады, Мұхит, маған кітап шығарып берсеңіз болды, маған дүниенің қажеті жоқ деп. Сол спектакльдердің бүгінгі күн талабына сәйкес шығуы. Мен ойлаймын, бұл жерде Құсекенің орны өте бөлек. Жастар театрында Қорқыт спектаклін, Абай спектаклін қоямыз. Келіңіздер, көріңіздер. Рахмет. Оқсылардың тұлғалық болмысы өздерінің кәсіби шеберлігінің жоғары деңгейін ғана көрсетпейді. Жан жағындағы осы мінекей ортасын, ортада жүрген үлкен босын, кіші босын, солардың да бір мәдениетін жоғарылатуға, ол кісінің өмірге деген оптимистік, позитивті көзқарасын қалыптастыруға, әсіресе жастарды тәрбиелеудегі маңызы өте зор болды. Оның нәтижесі мынау бүгінгі күні театралдық педагогика дейді. Осы театралдық педагогиканы 300-ге асыруға Алия мен Құсекеңнің бізге үлкен үлесі өте мол болып отыр. Алия бұл әдемі келіншек болды кәдімгі. Біз бәріміз қызығып жүрдік. Биязы, тіптен енді әртіс қойған жер дегенмен былай отырған жерде әртістік ұстап кетеді, әдемі, сөзді әдемі, ән айтады, қандай жақсы. Әлия да еңбегі сіңіп, қазақ өнеріне еңбегі сіңген деген ата қалды. Құдайға шүкір балдары бар. Балдар болғанда бір кіші қызы өте бұйра бір шашты болды да, бұл кезде менің де шашым тарылмайтын дұғым, бұйра-бұйра болатын. Бір күні үйіне барып, қонып отырсам қызылордаға. Таңертең шай ішіп отқанда Құсайын айтады, Әлия, мынаны табылмай жүрдің ғой, әкесі кім деп, міне, міне, мына ғой міне, деп айтқаны. Сол Рауанымызда жақсы өсіп, қазір азамат болып, осы Алматыда қызмет жасайды. Біздің балдарда өсті, барлығы бір-бірімен дос. Біз әке шешесі сондай дос болса, міне балдарымыз да соны жалғастырып жатыр. Бұл кісі алдында 65 жыл оқуға түсіп, денсаулығы бойынша қайттан кетіп, Құсайынды тауып, күйеуі алып,
Сонда соң қайтып келіп, оқып, төрт жыл күттіріп, сағындырып, сағындырып, қайтып осы театрға келген. Сол бой айтқаным. Сонда Әлияны таңғалатын нәрсем мен Әлия үшін. Әлия, байқасам, ұстазы сатпаған, айырбастамаған. Қадиша Бүкеевінің курсына түсіп, ол курсын түсіп бітіргеннен кейін қайтадан сол курсына қайтып келді. Әлия күйеуге шығып алып, қайтадан үстіп бітсе де күйеуін сатпаған, айырбастамаған. Сол күйі аман сау Құсейінге қайтып келді. Әлия дос сатпаған. Әлия мына қасиетті Шаңырақ театрын сатпаған. Бір 5-6 жыл Талдықорғанға шақырумен барып қызмет жасаған болмаса, осы өзінің Сыр өңіріндегі мынау қасиетті театрына қайтып келіп, мінекей 60 жылдығын төлеп отыр. Бұл ерекше қасиет, ерекше мысал. Ол ешкімнің көңіліне тиетін сөз айтпастан, жаңағы Асанәлі ағамыздың әйелі қайтыс болғанда Асекеңнің мамасы айтқан екен Майра тәтемді, періште болып келіп едің, періште күйіңде кеттің ау деп. Әлия да сондай ешкімге зияны тимеген, ешкімге ауыр сөз айтпаған, сондай әдемі қалпында келіп, әдемі қалпында кетті. Өмірден ерте кетті. Иманды болсын, жаны жанатта болсын жанымның. Жалпы Күсейін өзі салмақты, бір қалыпты асып таспайтын азаматтарымыздың бірі. Осы қай жерде, қай өңірде қызмет атқармасын, абыйырменен шығады сол жерден. Мінекей қыздарыменен бәрі келіп, достарын жинап, Әлияның жылы өткізі батыр қабыл болсын, өзі орнын тауып, қызметте, театрда өздерін кейіпкерін жасап кеткен азаматымыздың бірі. Сондықтан кеткен кезде қабырғамыз қайысты. Әттеген ай, ерте кетті ау. Енді жардың ерте кетуі, ол бастан өткен жағдай қиын, жылығы көп. Анам өз қолымда қайтыс болды. Өлер алдында ол, бәріміз сен үшін туған сор болдық деді көз жасын көлкілдетіп. Қауынның түбіне біткен сұңғыладай, сені көктей солдыра жасаппыз. Ақ сүтімді ақтадың жаным. Қайтесің, мейірбандық дегенде бір атадан таңдап жүр біреуіне ғана қонады екен. Мейір қонған адам өмір бақи өзгелер үшін отпен суға түсіп өтетін көрінеді. Қапаланба жаным. Сен де сондай қыздың бірі шығарсың. Жақсылық ешқашан жақсылық болып қайта бермейді. Ақырын Алладан ғана күтесің. Анамның осы айтқандары айна қатесіз орындалып келеді. Жұртқа жасаған жақсылығым ешқашан алдымнан шыққан емес. Енді әрине алшын өздерінше ойнайды, орыс өзінше ойнайды, бірақ енді қазақтың пьесасын сол жаққа барып жатқанның өзі қазақ драматургиясы үшін табыс шығар деп ойлаймын. Осының бәрін түгел көрсете білгендеріңізге көп-көп рахмет. Құсейін мұны өзің шабыттан отырып асығыс болса да жақсы шығарсың. Мен дәмі ризамын, жұрттардың да көңілінен шыққан шығар деп ойлаймын, солайлар.
Я организатор этого фестиваля языков в Астане. И очень рада, что мы посмотрели три разных представления. Английское представление, русское и казахское. И надо признать, мы согласны с мнением Дулата Байке, что казахская постановка на родном языке была самая удачная, проникновенная. Очень красивый, высокий казахский язык был. И действительно, я сама плакала над этим спектаклем больше, чем над другими. Every version was wonderful in its own way. This evening's version was, I felt truly emotional. With even though I didn't understand the actual Kazakh language, I could totally understand the emotion and the beautiful acting. Каждая версия была по-своему лучше, по-своему хороша, но казахская версия меня больше всего тронула. Даже если не понимала ни одного слова по-казахски, тронула меня до глубины души. I now think it's a beautiful play, and I hope to see it one day again soon in London or in Edinburgh. I'm from Scotland originally. Я знаю, что это замечательный спектакль, и мечтаю увидеть этот спектакль еще раз в Англии, особенно в Эдинбургском фестивале. Я сама из Шотландии. Әлінді қазір, мені Дулат Исабековтің де спектакльдері шығып, мінекей, Лондонда қойылды. Одан біз қойдық. Сөйтіп, қазақ тіліндегі спектакльді Лондонға алып бардық. Бұл енді біздің жалпы ойлап қараған кезде қазақ театр үшін. Әрине біздің Қызылорда театр үшін, бірақ ең бастысы қазақ театр үшін бұл үлкен тарихи уақиға. Өйткені қазақ тіліндегі спектакль Шекспирдің елінде. Шекспирдің елінің төрінде қазақ тілінде сөйлеуі Дулат Исабековтің драматургиясы. Енді бұл керемет нәрсе. Мүмкін ол Құсекең де бағы шығар бұл жағынан. Осы спектакльді қойып, осы менен сондай болам деп, бұл сөйде ойлаған жоқ. Бірақ бағы жанған спектакль болды, бағы жанған режиссер болды. Оның ішінде ойнаған төрт әртіс бағы жанған әртістер болды деп ойлаймын. Лауреаттықта болды, залучи режиссурда болды, шетелге де бардық. Қазір енді не ойлайсың? Қазір әрбір спектакліме қазір басқаша қараймын. Мүмкін бұл менің ең соңғы спектаклім шығар. Бұдан кейін мен спектакл қоям ба, қоймайым ба? Шығарылам ба, шығарылмайым ба? Осын ойлайым. Өйткені өмір жақында келеді. Оның үстіне Әлиясты мені жалғызды тастап кетті. Ол менің барлық бастамаларымның басында жүретін адам еді ғой. Менімен қатар жүріп, мені қолдап, кейде қамшылап, кейде мұнасың мұнай деп айтып қойып, лепіріп бар жатсаң, сәл төмен түстеп, пәс боп бар жатсаң, неге сен пәс боласың, сен деген әлі талай дүниені жасайсың қой деп. Енді болады ғой адамды. Бір спектакльден түңіліп кетесің. Өзіңнің сіңнен түңілесін, өзіңнің сіңе риза болмайсың. Сондай кезде бір тоқырап, не істерімді білмей. Құдайға осы режиссураға неге келдім? Не үшін келдім? Депті ойланатын кезіңде, қой сен түңілме. Сенде атылатын әлі оқ көп. Бір спектакл болмай қалды деп енді түңілуге бола ма? Өмір бар ғой алда. Өмір бар жерде өнер бар. Ал сенің өнерің еш уақытта сөнбейтін өнер, мен білем, Құсейін, саған сенем деп демеп отыратын. Қазір өзіңді өзің ғана демейсің. Біз екеуміз бәйі
шешекте ерте гүлдеді. Қол ұстасып бақыт жырын шертеміз деді. Қарсы жүріп үйренсек те қар мен жаңбырға, бірақ қарсы тұра алмадық асау тағдырға. Жылдар өмірдің өзеніне ағады кезегімен, сенсің көңіл ашық менің ғашық ғасырым. Ертеде де сен есте, мен үшсем де өшпе асылым. Ертеде де кеште тұрасың сен есте, мен үшсем де өшпе асылым. Өсірдіп мәпеледің ата, өнерге жетеледін ата, көтеріп күн сүйдірген ата, келеді әке дегім ата. Өнерім сыйым дедің әке, театр үйім дедің әке, арманның ақсақасын әке, арым ме ер дедің әке. Сезімнің саласымын әке, көзімнің қарасымын әке, шанырақ шырағын жағар қожаның баласымын әке. Қазақтың салтын білем әке, өнердің нарқын білем әке, ұлым бұ бөтелмесем, нар жүгін көтермесем, арқамнан тартып жібер әке. Енді балам, дәремін бірге бізде кетеміз, әжең де кетті, мен де кетем. Уақыты келгенде сен жалғастырасың біздің өмірімізді, біздің армандарымызды, қиялдарымызды. Әрине, сен өзіңнің қиялыңмен жалғастырасың, өзіңнің армандарыңмен жалғастырасың, өзіңнің ұрпақтарыңмен жалғастырасың. Алайымда сол әмір темірдің ұрпақтары, әмір темір атамның ұрпақтары арман қарай жалғаса берсін. Ол саған аманат, балам, жаным, көктем соң.